Сонымен, мен таңертен ұйқыдан оянып, жылы көрпенің астында тұрғым келмей біраз жаттым. Бірақ карантинде әбден ұйқымды қандырғандықтан жұмыс істейтін кез келді. Алдымен түсімді тазаладым. Кофе іштім де сырт киімімді кидім. Бастысы бетперде киюді ұмытпау керек. Кез келген жерде, мейлі ол кеңсе, мейлі жедел саты болмаса, кабинет болсын. Басында ыңғайсыз көрінгенмен, қазір менің терімен үйлесіп кеткенде, бастысы 2 сағат сайын ауыстырып отырған абзал. Оған қоса антисептик менің сенімді серігіме айналды. Автобуста. Базарда. Кез келген дүкенде әрдайым бір реттік резеңке қолғап киім. Таксиге отырғанда жүргізушіден маска киюін өтінем. Ол оның және менің қауіпсіздігім. Ал үйде жағдай басқаша. Бетпердемді шешіп, вирустардан қорғауда ол өз қызметін 70%-ға атқарғанына сенімді болам. Жаңа өмір шындығы жаңа талап қояды. Менің қауіпсіздігім өз қолымда.